Ал Павлодардың Султан Махмуд Турайғыров атындағы мемлекеттік университетінде жер жыртуға арналған тырманың әмбебап түрі жетілдірілмек. Машина жасау саласының мамандары жаңашылды қазақстандық фермерлерді көп салалы техника түрмен қамтып, шығындарын қысқартат деген сенімде. Жоба әлі жетілдірілу үстінде, соған қарамастан Павлодардың жетекші құрастырушылары дисклы тырманың мүмкіндігіне жоғары баға беріп отыр. Данная барана может адаптироваться под очень многие условия, как в экономическом плане, так и в техническом. Бұл құрылымның басымдылығы фермер дискіні егіс басында ұстыралады. Әсіресе науқан жүріп жатқан шақта қолайлы. Қарапайым агрегаттың құны да арзанға түспек. Продукт ориентирован на среднего фермера. Біз бұның тек жоба күйінде қалғанын қаламаймыз. Модульді тырманың әлі-ақ жер жыртып жүргенін көреміз деген үмітіміз бар. Өйткені өнім орташа жағдайдағы фермерлік шаруашылықтарға арналған. Тырмалардың келешекте өндіріскенуі әбден мүмкін. Өткен жылы ғалымдар екі ғырлы пішен шабатын машина түрін ойлап тапқан еді. Ауыл шаруашылық агрегатын өндіріске шығару мүмкін болды. Бәсекеге қабілетті өнім өзін жақсы қырынан танытты. Жұмыста өте қарапайым. Рустам Асайыновтың пікірінше, бұл жобаға студенттердің атсалысуы құптарлық іс. Машина жасау өнеркәсібінің болашақ мамандары тәжірибе жүзінде шыңдалады. Бұл жоба мені қатты қызықтырды. Студенттерге осындай ауқымды жобалардың сеніп тапсырылғаны қуантады. Біз үшін бұл үлкен мүмкіндік. Біздің өніміміз ауыл шаруашылығы саласында белсенді қолданылса екен деймін. Жоба авторлары қазір жергілікті өндіріс иелерімен келіссөздер жүргізіп жатыр. Модульді тырмаларды өндіріске қоятын күнде алыс емес дейді мамандар. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Омельницкий, 24 KZ, Павлодардан.